Облыс орталығындағы Айна көз орталығында 4 білікті маман қызмет атқарады. Мекемеде глаукоманы емдеп, қылайлықты түзейді. Қазірдің өзінде мұнда ем-дом қабылдап жатқан пациенттер жетерлік. Орталықтың тұрмыс тіршілігін біліп қайтқан әрпесіміздің сюжетіне назар аударайық. Айна көз орталығы 1999 жылы 26 наурызда ашылды. Орталықтың негізін 45 жылдық тәжірибесі бар офтальмолог Любовь Леонтьева қалаған. 23 жыл ішінде денсаулық сақтау мекемесінде 30 мыңнан астам отаны жасап, 400 мыңнан астам науқасты қабылдапты. Центр глаза Айнакөз оказывает. Айнакөз орталығы ересектер мен балаларға стационарлық стационарды алмастыратын көмек, амбулаториялық ем бойынша көмек көрсетеді. Біздің міндетіміз көз ауруын ерте анықтап, адамдарға көру қабілетін сақтауға көмектесу, көз жанарын қайта қалпына келтіру. 20 жылдан астам тарихы бар орталық жылдар бойы қажырлы еңбектерінің нәтижесінде пациенттердің сенімінен шығуда. Айнакөз көз орталығының жетістіктері де баршылық. Мәселен, денсаулық сақтау мақтанышы, үздік офтальмологиялық орталық атты жоғары марапаттарға ие болған. Түнде апарды, сатқызып, шақсады, барлығы шақсы өтті. Хирург оңды шақсы бала. Алдында жасап шыққан бір көзіме екі жыл болды. Мен бұларға көптен көп рахмет айтам. Алғанда жұмыстар жемісті болсын. Әрқашанда алда болсын. Армандаған армандарына жете берсін. Орталықта офтальмология саласындағы 4 жоғары білікті маман микрохирургтар мен консультациялық диагностикалық көмек дәрігерлері жұмыс істейді. Олардың арасында Сергей Бородкин да бар. Орталықта 2008 жылдан бері қызмет атқарып келеді. Маманның негізгі міндеті көру органдарының ауруларын анықтап, линзаны алып тастау оталарын жүргізу. Минимальная травматизация и инвазивность данных методов. Жаңа медициналық әдістер минималды жарақат пен инвазивтілігі науқасқа операциядан кейін тезірек қалпына келуге мүмкіндік береді. Бұрын катаракта сырқатына жасалған отадан соң науқастар стационарлық бақылауда көп уақыт бойы болатын. Қазіргі кезде мұның бәрі амбулаториялық деңгейге ауысқан. Яғни науқасқа ота жасау болғасын үйіне қайта оралады. Қарттар күні қарсаңында Айнакөз орталығының мамандары зейнеткер пациенттерді мерекемен құттықтап сыйлықтарын табыстады. Айта кетейік, петропавлдықтар мұнда қант диабеті бойынша тегін скринингтен өте алады. Науқан 1-30 қазан аралығында жалғасады. Каждый месяц у нас посвящен какому-то заболеванию. Әрбір ай бізде қандайда бір ауруға арналған. Қараша айы бізде глаукома ауруына арналады. Яғни бізде пациенттердің жеке базасы бар. Арнайы ауруға шалдыққан науқастарды таңдап, оларды шақырамыз. Дәрігерлеріміз жыл сайын басқа елдің дәрігерлерімен біліктілігін арттырып отырады. Мамандарымыз жыл сайын басқа елдің дәрігерлерімен біліктілігін арттырып отырады. Орталық американдық жабдықтармен қамтылған. Қондырғының әрбіреуі 30 миллион теңге тұрады. Орталық мұнымен тоқтап қалуды жоспарламайды. Алдағы уақытта да жаңа жабдықтармен толықпақ ниетте. Алдияр Жылқайдаров, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.